Ақпанның 11-інде Халық базарында ауыл шаруашылық өнімдерінің жәрмеңкесі ұйымдастырылды. Таңертең сағат 8 болмай жәрмеңкеге келген кезде сауда қызып тұр. Екібастұз өңірінің ауылдық елді мекендерінің тұрғындары ірі қара мал, жылқы, қой еттерін, сүт өнімдерін жеткізді. Дәстүрлі жәрмеңкеге апта сайын қатысып тұрамыз. Төртқұдық ауылдық округінен бір қара мал мен бір жылқы әкелдік. Шаруа қожалығы ата жұрт бағасын жазылып тұр астында. Жылқы еті 2,5-дан 2500-ден, қарамал 2000-2200 аралығында. Қазір енді соғым уақыты, сондықтан тұтастай жылқы етін алам деушілерге де ыңғайлы болды. Бұдан басқа ірі қара мал мен қой етін алам деушілерге де тиімді баға ұсынылуда. Ал балық жақсы көретіндердің көңілін табу үшін Фарухбек жеке кәсіпкерлігі Балқаш көлінен балықтың түр-түрін жеткізіпті. Балқаштан әкелеміз. Екібастұзда бұндай балықтар жоқ, екібастұздың балықтары сұйықса яқын. Сол үшін Балқаштан тасимыз. 1500-1600. Балқаштың ата Балқаштың балықтары бәрі. Базардың жабық бөлігінде де сауда қызу жүріп тұрды. Әлкей Марлын атындағы ауылдан келген Әлібек шаруа қожалығы жәрмеңкенің тұрақты қатысушысы. Бір қара мал әкелдік 1,5 жасар, міне өтіп, міне аз ғана қалды өзі. Бір қойдың етін әкелдік, ол өтіп кетті. Сүт өнімдері де толып тұр. Қоспа мен құрт, қаймақ пен май, ірімшік пен айран. Не аламын десеңіз де барлығы бар деуге болады. Келіп сауда жасап, қажетті тауарын алып жатқан халықтың қарасы да көп. Пенсионермін. Мен мұнда келген базарда, байғақтан магазинге қарағанда. Сол не алдым жаңа, айран алып. Айта кетуіміз керек, өз өнімдерін облысымыздың басқа да аудандарының ауыл шаруашылығы тауарларын өндірушілері әкелді. Біздің ауылдық округтегі ауыл шаруашылығы тауар өндірушілері 10 бас ірі қара мал, 10 бас қой, 6 бас жылқы етін әкелді. Сүт өнімдері де сатылуда. 30 литрден астам сүт, 60 келі қаймақ, 60 келі ірімшік жеткізілді. Сонымен бірге көкөніс өнімдері де бар.